Қазақстанда дәрігердің кәсіптік жауапкершілігіне қатысты міндетті сақтандыру жүйесі енгізіледі. Жаңа заң жобасын бүгін мәжілісте денсаулық сақтау министрі таныстырды. Ашат Қиниаттың сөзінше, ақхалаттылар науқастың өміріне, денсаулығына зиян келтірген жағдайда оның кәсіптік жауапкершілігі заңмен белгіленбек. Саладағы жаңа жүйені кезең-кезеңмен енгізу жоспарланған. Бұл өз кезегінде дәрігерлердің мәртебесін арттыруға, науқастардың құқын қорғауға мүмкіндік береді, деді министр. Adamın özünün kəsbi mindetin tiyisinşi orındamağı saldarına jasalgan is hareket üçün jawapkerşilik közdelgen. Kalkaralık tajırbelerge süyene otırıp, medicinalı kizmet kürsetu kezinde adamın ömürmen densaulığın kılmıstı kokuqtı korğau salasındağı şet elderdin zanınaması medicinalı kizmetkerinin pıyğılı men medicinalı kateni ajıratuğa negizdelgen.